Бүгін қазақтың музыка өнеріне өлшеусіз үлес қосқан композитор Шәмші Қалдаяқовтың туғанына 94 жыл. Қазақ вальсінің королі атанған әйгілі сазгер 1930 жылы дүниеге келген. Ол халықтың сүйікті шығармаларына айналған арыс жағасында, бақыт құшағында, сыған серенадасы, өмір өзен, кешікпей келем деген сияқты 300-ден аса әннің авторы. 2009 жылдың аяғында менің Қазақстаным деген әнді жазу тура келді. Менің Қазақстан деп жазған ұран әніміз еді. Араға жарты ғасыр салып, менің Қазақстаным Қазақстанның әнұранына айналды. Шәмшінің әндері ел арасында кеңінен танымал. Халық әндерін жатқа айтып, жадында сақтаған. Болсақтағы жаңа таныс, жүзсекте алғаш қайықта. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған. Даланың әр гүлін жинадың сен маған. Жыл сайын композитор туындыларынан түрлі кештер, фестивальдер өткізіліп тұрады. Себебі Шәмші әндері ескірмейтін халық әндерімен пара-пара. Халықтық әуенге айналған құндылығымен ерекше. Шәмші ағаның қазақ үшін, қазақ елі үшін мәңгілік тастап кеткен өзің жан дүниесінен шыққан әдемі әндері қазақшанда да қазақ бар кезде Шәмшінің әндері мәңгілікке қалатын сөзсіз. Шәмші Қалдаяқов әндерінің тақырыптық мазмұндық ауқымы аса кең. Елге, жерге, отанға, атанаға, жарға, дос жаранға деген сүйіспеншілік композитор шығармаларының басты тақырыбы. Бұл туындылар ешқашан өзектілігін жоғалтпайды дейді көзін көргендер. Сіздер жастарсыздар, енді сіздер менің әндерімді осылай жалғастырыңыздар. Сіздерден кейін де жастар орындаса арманым жоқ деп айтқаны есімде. Сол кісінің арманы орындалды. Қазір жас та, кәрі де, кішкентай балалар да, енді қазақ өскен балалар өзінің тілін білетін, өзінің әнін құрметтейтін отбасындағы балалар Шәмші Қалдаяқовтың кім екенін біледі. Композитор 1965 жылы Қазақстан комсомол сыйлығына лайық деп танылса, 1991 жылы оған Қазақстанның халық әртісі құрмет атағы берілді. Ал 2015 жылы қазақ халқының музыка өнерін дамытудағы айрықша еңбегі үшін жоғары дәрежелі Қазақстанның еңбек ері атағы тағайындалды. Шәмшінің өзі көз тірісінде атақ даңқ қуып есік тоздырмаған. Оның есімі мәндендерімен жыл сайын жаңғыра берері сөзсіз. Қуан Нұрақын, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы.